Жетісу облысындағы достық станциясының халқы өз үйінде өгейдің күйін кешіп келеді. 260 үйдің тұрғыны баспанасын жекешелендіре алмай жүр. Ал меншік құқығын рәсімдеп алғандардың баспанасы аресте тұр. Аталған мүлік иесі Қазақстан темір жолы компаниясы. Шекара шебіндегі темір жолшылардың базынасын тілшіміз Шыңғыс Қалиден тыңдап қайтты. Жұлдыз Нұрсейітова баспанасын жекешелендіре алмай жүргендердің бірі. 30 жылдан бері достық ауылында тұратын ол компанияның қазіргі талабымен келіспейді. 2017 жылы жасалған келісім шарт бар. Бұл жерде МРП жылына бірақ рет төленсін, бір МРП мен төленсін деген сондай договорымыз бар. Бәрі заңды. 2019 жылдан бастап МРП-ны бұлар ай сайын бір бөлме бір МРП, екі бөлме екі МРП төлейсіңдер деп жаңадан НЖС қаулы шығарды. Сондықтан да бұнды біз заңсыз деп есептейміз. Достықта баспанасын өз атына аудармаған 265 отбасы бар дейді тұрғындар. Олар 2021 жылы болған жекешелендіруге тиісті құжаттарын жинап үлгермеген. Сол кездегі мүмкіндікті 81 адам пайдаланып, үйін жекеменшікке өткізіп алды. Бірақ биыл оларға да қалдық сомасын қайта есептеп, қомақты қаражат төлеу керек деген қағаз келген. Бізге осы үйді бергенде балансовая стоимость 0 деп берілген. Енді балансовая стоимость маған 17 миллион деп келіп тұр. Мен бұл үйде 29 жыл болды тұрғаныма. Биыл сотты іске қойып, қайтадан үйді арестке қойып, рыночный бағамен төлейсіңдер деп отыр. Ол бағаларды қайдан шығарып отыр? Кім шығарып отыр? Ревизионный центр келіп тексеру керек. Неге через государственный орган өткен үйдер артқа қайту керек? Мәселенің мән-жайын түсіндіріп беру үшін Қазақстан темір жолы компаниясына ресми хат жолдадық. Бірақ саладағылар сұхбаттасудан бас тартып, жазбаша әрі жалтарма жауап берді. Онда 81 пәтердің тұрғынымен кездесу өткізіліп, 79-мен 10 жылға дейінгі төлемдерді төлей отырып, корпоративтік үйді жеңілдікпен жекешелендіруге келісім жасалды делінген. Достық тұрғындардың үйі меншікке өту керек, талабымыз сол. Ата жартысы өтті, жартысы өткен жоқ. Достықтағы үйлердің дені өткен ғасырда салынғандықтан әбден ескірген. Кейбіріндегі қолқан қабатын сасық істен жер төлесіне кіру мүмкін емес. Соған қарамастан тұрғындар оны жамап, жасқап, паналап келеді. Саналы ғұмырын осы салаға арнаған темір жолшылар, жалғыз баспанамыздан айырылсақ, басқа барар жеріміз жоқ деп ашынып отыр. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, хабар, Жетісу облысынан.